ертеде бір шал мен кемпір болыпты. Кемпір, қамбаның түбін қақсаңшы, елеушпен елеші. Қарны ашқан шалыңа бауырсақ пісіріп берсеңші. Қамбаның түбін қағып, елеушпен елейін, саған бауырсақ пісірейін. Кемпір қаймақпенен ұн елеп, дөңгелектеп алды. Ыстық майға салып, бауырсақты пісірді. Кемпір бауырсақты пісіріп, суытуға қойды. Бауырсақтың аяқ қолы пайда болыпты. О, бұл қандай керемет және күтпеген жағдай. Маған тезірек бұл жерден қашу керек. Жаңа өмір мені күтуде. Ауылым қандай жылы, бірақ мені жаңа, қызықты өмір күтіп тұр. Арман толы әр қадам, бақытты болар күнім, көңіл шат. Мен жолда келемін, ауылым, мен сені сағынамын. Алға бауырсақ жан. Мені әлі талай қызық оқиғалар күтіп тұрғаның сезіп тұрмын. Дала неткен байтақ, неткен әдемі. Жолым алда, өзі ұзақ, әрі қызықты болмақ. Жолдар алыс, кең дала, арман толы әр қадам, бақыт. Бауырсақ ауылдан алыстап, кең даламен саяхатқа аттанды. Бұл не нәрсе домалап келе жатқан? Сәлем бауырсақ, сен қайдан келе жатырсың? Сәлем қоян, мен ата-әжемнен қашып кеттім. Жей көрме мені, қояным, ән айтып берем, тыңдашы. Менің атым бауырсақ, қызарып пістім, көңілім шат. Бауырсақ, мен сені жегім келіп тұр. Иісін мұрнымды жарып барады. Менің атым бауырсақ, атайдан да құтылдым, әжейден де сытылдым, енді сенен де қашамын. Бауырсақ мені өзінің әнімен алдап кетті. Қандай өкініш. Қояннан оңай қашып құтылдым. Енді мені жаңа қызықты оқиғалар күтіп тұр. Әне бірдеңе домалап келе жатыр. Бұл не екен? Қызық. Мынау не өзі? Ойбай. Жолымда біреу тұр ма? Бұл қызық болайын деп тұр ғой. Сен сондай дәмді көрінесің, кішкентай досым. Мүмкін сені жеп қоятын шығармын. Мен әнімді айтып, сені де алдаймын. Өз жолыммен кеткенді қалаймын. Мен әжемнен қаштым, атамнан қаштым, қояннан қаштым. Ал енді сенен де қашамын. Мына кішкентай бәле әнімен алдап кетті-ау. Қап бауырсаққа алданып, одан айырылып қалдым-ау. Ол мені алдап кетті. Мынау неткен сұмдық.
Бұл не өзі? Анда бірдеңе домалап келе жатыр. Бұл не домалап келеді? Тәтті көрінеді өзі. Жеп қойғым келіп тұрғаның ай. Сәлем, бауырсақ. Жалғыз өзің таутастың ортасында не істеп жүрсің? Ой, менің ісім бәрінен қашу. Саған бір тамаша ән айтып берейін бе? Иә, сен маған ән айт. Бірақ сосын менің саған бір қызық ұсынысым бар. Апамнан қаштым, атамнан қаштым, қасқырдан қаштым, енді сенен де қашамын. Сенің даусың керемет, бірақ мен сені жегім келіп тұр қатты. Қасқырдан да қаштым, енді сенен де қашамын. Мен бәрінен қашып кеттім, сенен де қашамын енді, көресің. Ай, мен де алданып қалдым ау. Саған азық болмаймын. Сау бол, аю. Ой, қандай бақыт! Апамнан да, атамнан да, қояннан да, аюдан да қашып құтылдым. Сәлем, бауырсақ. Қандай әдемі күн, е? Қайда барасың? Мен талайынан қаштым, әніммен сені де алдап кетемін. Мен айлакер түлкімін. Қазір оны алдап, қақпаныма түсіремін. Оны алдап арбаймын да. Тәтті бауырсақты жеп қоямын. Әнің керемет. Жақынырақ келші, мына жерге отырып айта берші. Бауырсағым, бері келші, менің тұмсығыма шықшы. Әдемі даусыңды тағы бір рет жақынырақ естейінші. Кел, менің мұрнымның үстіне шық, тағы бір рет әніңді естеймін. Мен көп қаштым, мен бәрінен қаштым, мен сенен де қашамын. Ла-ла-ла! Кел, кішкентай, соңғы әніңді айт. Міне осылай бауырсақты түлкі алдап жеп қойды. Әні әдемі болса да, ол өзін құтқара алмады. Достар, абай болыңдар. Кез келген адамдарға сене бермеңдер. Балалар, есте сақтаңдар. Кейде тым мақтаншақ болу қауіпті. Әр қашан сабырлы болу керек. Міне балалар, біздің ертегіміз осымен аяқталды. Сау болыңыздар. Балапан, каналымызға жазылып, лайк басуды ұмытпа.